Түн ортасында полицейлер анонимді ақпарат бойынша ескі үйге келеді, өйткені көршілер іштен естілген қатты музыкаға мазасызданады. Алайда есікті ашқан кезде олар айқайды естиді және бұл шудың қылмысты жасыру үшін қолданылғанын түсінеді. Уильямс пен Блейн дереу тапаншаларын алып, жәбірленушіні құтқару үшін үйге баса көктей кіреді. Коридормен төмен түсіп бара жатқанда екеуі көптеген қандақтарына тап болады, ал айқайлаған әйелді тапқан кезде оның ауыр жарақат алғанын көреді. Сол сәтте қолына балта ұстаған Джейкоб пайда болып, Блейнді бір соққымен өлтіреді. Уильямсқа да шабуыл жасалады, ол сол қолының бір бөлігінен айырылады. Алайда басына соққы тигізбей тұрып, ол шүртпені басып, қылмыскерді қорқытып жібереді. Қан жоғалтудан есінен танар алдында Уильямс радио арқылы көмек шақырып, өзін және көздері алынған жәбірленушіні құтқарып қалады. Бірнеше минуттан кейін оқиға орнына бірнеше көлік келіп, детективтер үйде табылған денелерді талдай бастайды. Қылмыскерді атқан полицей де, жәбірленуші де тірі табылады, алайда үй аумағынан көздері алынған тағы 7 адамның денесі табылады. 4 жыл өткен соң Уильямс жарақатына байланысты жұмысын ауыстырып, енді кәмелетке толмағандарды қамауда ұстау орталығында жұмыс істейді. Полицей тәртіп бұзушыларды қадағалайды және Ханнамен бірге бір топ ұл мен қызды жазаларын азайту үшін қоғамдық жұмыстарға апарады. Бұл жас адамдардың әрқайсысы әртүрлі себептермен, соның ішінде ұрлық, шабуыл және заңсыз заттарды сату үшін орталыққа жіберілген. Блэкуэлл қонақ үйіне бара жатқанда автобуста Тайсон мен Майкл төбелесіп қалады. Уильямс араша түсіп, егер тағы да келіспеушіліктер болса, бәрін кері қайтаратынын айтады. Бірнеше минуттан кейін топ қаңырап қалған ғимаратқа келеді. Оларды тарихи ғимараттарды қалпына келтірумен айналысатын үкімет қызметкері Маргарет қарсы алады. Оның айтуынша, бұл ғимарат бірнеше жыл бұрын сыйға тартылған және енді ол мен оның командасы оны баспанасыз адамдарға арналған баспанаға айналдыру үшін қайта ашуды жоспарлап отыр. Осы қалпына келтіру жұмыстарын орындау үшін жас адамдар ерікті болып келді және әрбір 3 күн ерікті жұмыс үшін жазаларынан 30 күн қысқартылатынын біледі. Қонақ үйді аралау кезінде Маргарет Блэкуэлл мырзаның қонақ үйді өзі мен достарына арналған ойын-сауық орны ретінде салғанын айтады. Ғимаратта құпия өтпе жолдар мен айналар бар деген қауесет бар, бірақ Маргарет олардың ешқайсысын таппаған. Ол екінші қабаттағы люкстердің көпшілігі жөнделгенін және еріктілер сонда тұра алатынын айтады. Маргарет сонымен қатар пентхаус туралы ескертеді және 8 мен 9 қабаттардың өте қауіпті болғандықтан кіруге тыйым салынған аймақтар екенін айтады. 1971 жылы өрт 2 қабатты да жойып, Блэкуэлл мырза мен оның әйелінің өмірін қиған. Қонақ үй ақша табудан гөрі ойын-сауық үшін салынғандықтан ол ешқашан қалпына келтірілмеген. Тапсырмаларын алғандан кейін еріктілер тазалау жұмыстарын бастау үшін бөлініп кетеді, бірақ жұмыс істей бастағанда бұл жерде бірдеңе дұрыс емес екенін түсінеді. Шаң сүртіп жүріп, Кристин жақын жерде біреудің бар екенін сезіп, кім екенін білу үшін дәліздермен жүріп өтеді. Кенеттен бөлмелердің бірінің есігі ашылып, жас әйел ішке сүйреледі. Кираны көрген Кристин жеңілденіп әріптесінің терезе арқылы қашуды жоспарлап отырғанын біледі. Кира жіберіп алған бір нәрсе, терезе тікелей аулаға қарайды, сондықтан олар секіруді шешсе, олар әлі де үйдің ішінде қамалып қалады. Қашу жоспарының сәтсіз болғанына ашуланған Кира демалу үшін төсекке отырады, сол кезде есік ашылады. Қыздардың жұмыс істемей тұрғанын көрген Уильямс оларға ұрыспай, темекі алып, оларға қосылады. Екінші қабатты тазалап жүргенде Ричи ғимараттың еден жоспарын тауып алады және бұл жаңалығымен Тайсонмен бөліседі. Сол сәтте олар құпия өткелдердің бар екендігі туралы қауесеттердің шындық екенін біледі және Блэкуэлл мырзаның 35 жылдан астам уақыт бұрын жоғалған сейфін іздеуге барады. Кейінірек кешкі ас кезінде Мелисса бір итке кездеседі және тамағымен бөлісуді шешеді. Алайда оның жанындағы Майкл жануарды қорқыту үшін үстінен су құйылған кәрзеңке лақтырады. Майкл ақыл есі дұрыс емес болуымен қатар, заңсыз заттарды сатқан үшін қамауға алынған және сол кездегі қызы Кираның да қамауға алынуына себеп болған. Сол түні Майкл мен Рассел пентхаусқа барады, ал Ричи мен Тайсон қонақ үйдің құпия өткелдерін зерттеу үшін тұрады. Душ қабылдап жатқанда Кира өзін біреудің бақылап тұрғанын сезеді. Майкл есікті ашып, бұрынғы қызына шабуыл жасайды, бірақ Кристин уақытында пайда болып, оған досынан алыс тұруды бұйырады. Айыпталамын деп қорыққан Майкл кетіп қалады, бірақ не болғанын білсе де, олар онымен кездесуге барады. Олармен бірге Расселға ғашық Мелисса да барады. Осы уақытта Уильямс пен Ханна төменгі қабатта жас еріктілердің не істеп жатқанын тіпті білмейді. 8 қабатқа жеткенде, олар жақында ғана өлтірілген жәбірленушінің денесіне тап болады. Ричи ғимарат жылдар бойы жабық болғандықтан, бұл адамның қалай келгенін ойлай бастайды. Жәбірленушінің қалталарын тексергенде, Тайсон оның көздері алынғанын көреді және қанға боялады. Қандай да бір сұмдық қылмыскер тұрғанына сенімді болған Ричи бірінші қабатқа түсу үшін қашып кетеді, бірақ лифт есігі ашылған кезде Джейкобқа тап болады. Қылмыскер Ричиді шынжырмен ұстап алады, оны ілгекпен ұрып, жаңа құрбанын лифтіге сүйреп апарады. Досының аяғынан сүйреп бара жатқанын көрген Тайсон қорқып, оған көмектесе алмайды. Содан кейін лифт есігі жабылғанда, ол көмек шақыру үшін Уильямстың артынан барады.
Лифтінің қозғалып жатқанын естіген Маргарет жасөспірімдерге жауапты адамдарға олардың бөлмелерінде жоқ екенін айтады. Сол кезде Ханна орнынан тұрып, олардың артынан бару үшін лифтіге қарай жүреді, бірақ ішінде ешкім жоқ екенін түсінеді. Лифтіге кірген әйел оны екінші қабатқа апаратын түймені басады, бірақ пентхаусқа бара жатқанын түсінеді. Ол 8-ші қабатқа жеткенде есік ашылады, ал Ханна есік қайта жабылып, төмен түсуін күтіп тұрғанда Джейкоб пайда болады. Әйелді басын төбеге соғып өлтіргеннен кейін, ол оның өлгеніне көз жеткізу үшін бірнеше рет жерге лақтырып, саусақтарымен оның көздерін алып тастайды. Бұл кезде Майкл достарымен бірге пентхаусқа баспалдақпен көтеріліп жатыр, ал Кристин Кираға ғимараттан шығу жолын табуға көмектеседі. Мүмкін болатын жолды айтқаннан кейін, Кристин Кирамен қоштасады, өйткені ол онымен бірге барғысы келмей. Жас қыз өгей әкесінен қашып үйден кеткен, сондықтан баратын жері жоқ, бірақ Кираның кету туралы шешімін қолдайды. Аулаға жету үшін жас қыз ас үй терезелерінің бірінен шығуға тырысады, бірақ оны ашпақ болғанда апатқа ұшырайды. Кираның жерге құлаған дауысы Уильямс пен Маргареттің назарын аударады. Олар не болып жатқанын білу үшін ас үйге жүгіріп келеді. Досының қиын жағдайда екенін көрген Кристин полицейлерді алаңдату үшін жүгіреді. Сол сәтте Кира жүк лифтінің ашылып жатқанын көреді. Қорыққан қыз жүгіруге тырысады, бірақ тайып кетіп жерге құлап түседі. Сол сәтте Джейкоб оны ұстап алуға тамаша мүмкіндік тауып, Кираның иығына ілгек салады. Содан кейін қылмыскер жас әйелді лифтіге сүйреп апарады. Досының айқайын естіген Кристин оған көмектесу үшін ас үйге жүгіреді, бірақ кеш қалады. Жас әйелдің тұтқынға алынғанын түсінген Уильямс құтқару жоспарын бастайды, және Кристиннен барлық әріптестерінің бөлмелерінде екенін тексеруді сұрайды. Сол кезде қыз олардың құпиясын ашуға мәжбүр болады, және бәрінің пентхаусқа кеткенін айтады. Бұл жас адамдарға не болуы мүмкін деп алаңдаған полицей олардың артынан баруды шешеді, және жылдам жету үшін лифтіні шақырады. Осы уақытта ол Маргаретке полиция бөлімшесіне қоңырау шалып, қосымша күш шақыруды бұйырады. Джейкоб пен Кристин Уильямстың қасына еріп, лифтіге кіргенде төбенің қанға боялғанын байқайды және полицей нағыз қауіппен бетпе-бет келіп тұрғанын түсінеді. Лифтіден шыққаннан кейін олар 8-ші қабат дәлізімен мұқият жүреді және Тайсонға тап болады. Жас жігіт Ричидің тұтқынға алынғанын айтады және қылмыскердің сыртқы келбетін сипаттайды. Сипаттаманы естіген Уильямс есінен танады, өйткені ол 4 жыл бұрын қолын кесіп тастаған адамның артынан түсіп жүргенін түсінеді. Қылмыскерді полиция ешқашан таба алмаса да, Уильямс оның сол күні бірнеше рет оқ тигеннен кейін аман қала алмағанына сенімді болған. Джейкобтың бұл ғимаратта болуы мүмкін екенін түсінген полицей екі жасөспірімге баспалдақпен қашып, қонақ үйден кез келген жолмен шығуды бұйырады. Осы уақытта Уильямс олар осы жігіттің тұтқынына түспес бұрын басқа жас адамдарды іздеуге барады. Алайда іздеуді бастау үшін есікті аша салысымен, ол жағынан ілгек келіп, жағынан ұсталады. Жоғарыға сүйретіліп барған Уильямс қылмыскермен кездеседі және атуды бастайды, бірақ жауын жеңе алмайды. Полицейдің денесі жерге құлағанда Кристин оның қолынан тапаншаны алып, Тайсонмен бірге қашып кетеді. Сол сәтте Майкл мен қалғандары пентхаус бөлмелерінің бірінде демалып жатыр және алып адамның оларды тұтқындау жоспарын құрып жатқанын білмейді. Біраз сөйлескеннен кейін Рассел Мелиссаны 7-ші қабатқа ертіп баруға шақырады және екеуі романтикалық сәт үшін жалғыз қалады. Оянғанда Кира өзінің қандайда бір торда, қыздың денесінің жанында қамауда қалғанын көреді. Қорыққаннан ол шығу жолын іздей бастайды, бірақ айналасында шашылған денелерді ғана көреді. Олардың арасында Ханнаның денесімен байланған Ричидің денесі бар. Жас әйел көмек сұрап айғайлағанда Джейкоб бөлмеге кіріп оған жақындайды. Алайда оның назарын кенеттен оянып, қол кісендерінен босап шығуға тырысқан Ричи аударады. Сол сәтте қылмыскер оған жақындап, аяусыз оның көздерін алып тастайды. Содан кейін Джейкоб Кираны ваннаға сүйреп апарып, оны қинау үшін душты қосады, дәл анасы жас кезінде өзін қинағандай. Алайда ол оның арқасындағы үлкен крест татуировкасын көріп, оны өлтіруден бас тартады. Сол сәтте Джейкоб қоңыраулардың бірінің шырылдағанын естиді және біреудің 7-ші қабатта жасырынып тұрғанын түсінеді. Расселмен жалғыз қалғанда Мелисса жатын бөлмедегі айнаға қарап, бірдеңе дұрыс емес екенін түсінеді. Оның ыңғайсыздығын байқаған ол не болып жатқанын тексеру үшін орнынан тұрады және бұл жалған айна екенін түсінеді. Сол сәтте Джейкоб пайда болады, бірақ жұп олардың артынан қуғанын түсініп, қашып кетеді. Олар қоймаға кіріп, қылмыскер оларға жете алмау үшін есікті құлыптайды. Рассел бірден шығу жолын іздей бастайды және терезенің оларды үйден шығара алатынын біледі. Сөрелерді аралап жүріп, ол өрт сөндіру шлангысын тауып алады, оны Мелисса денесіне орап, төмен түсу үшін қолданады. Оған төмен түсуге көмектесіп жатқанда Расселге арт жағынан шабуыл жасалады. Оны өлтіргеннен кейін, Джейкоб Мелиссаны қайтадан жоғары қарай тарта бастайды. Өзін босатуға тырысқанда қыз тайып кетіп, аяғынан байланады. Сол сәтте қылмыскер арқанды жібереді, ал ол төбедегі шыныға басымен құлайды. Бақытымызға орай, арқан ол жерге құлағанға дейін тоқтайды, бірақ Мелисса сонда да жарақат алып, қолын сындырып алады. Сол сәтте ол кешкі ас кезінде тамақтандырмақ болған итті көреді, ол оның қанына қызыққан сияқты.
Көп ұзамай қанның иісіне басқа да бірнеше аш ит келіп, жас әйелді жей бастайды. Расселдің көздерін алып тастағаннан кейін, Джейкоб қалғандардың соңынан барады. Зояны ұстап алғаннан кейін, Майкл оны итеріп жіберіп, жауына соққы береді. Кішкентай және әлсіз болса да, жас жігіт өте епті және көше төбелесінде тәжірибесі бар, сондықтан ол алып адамды жеңеді. Содан кейін ол Зояны қолынан сүйреп апарады, ал екеуі жасырынып үлгереді. Бөлмеде ешкімді таппаған қылмыскер кетіп қалады. Алайда ол кетейін деп жатқанда, Зояның ұялы телефоны шырылдап, олардың орналасқан жерін анықтайды. Жас әйелді тұтқындағаннан кейін, Джейкоб телефонды оның аузына тығып, оны жұтуға мәжбүрлейді. Осы кезде жас әйел есінен танып, бөлмеден сүйреп шығарылады. Бұл кезде Кристин мен Тайсон жасырынып тұрады, және аяқ дыбысын естігенде қыз атуды шешеді. Бақытымызға орай, Майкл оқ тимей жасырынып үлгереді, және үшеуі сол жерден тірі шығуға тырысады. Лифтінің төмен түсіп жатқан дыбысын естіген үш тірі қалған адам бірлескен шабуылға дайындалады, бірақ есіктер ашылғанда ішінде ешкім жоқ екенін көреді. Содан кейін олар бұл тек Джейкобтың оларды алаңдату үшін қолданған стратегиясы екенін біледі, өйткені қылмыскер сол уақыт бойы қабырғаның арғы жағында жасырынып тұрған. Джейкоб пайда бола салысымен Кристин шүріппені басады, бірақ оған тигізе алмайды. Жас әйелді құлатқаннан кейін, Майкл қарсыласының артынан барады, және оны құлату үшін құбырды қолданбақ болады, бірақ жеңіліс табады. Жас жігіт құлағанда Тайсон Кристинді лифтіге сүйреп апарып, онымен бірге қашуға тырысады, бірақ Джейкоб есікке соға бастайды. Жоғары қараған Тайсон апаттық шығу жолын көреді, және шығып кетеді. Содан кейін ол досын жоғары тартады, және олардың артынан қууын тоқтату үшін тазерді қолданады. Шығуға жүгірер алдында екеуі Кираның артынан баруды шешеді, және қабырғаларына ақша жабыстырылған бөлмеге тап болады. Сол сәтте Тайсон Ричидің сейф туралы айтқаны дұрыс екенін түсінеді, және сол ақшаның бәрін жинауға тамаша идея табады. Бөлменің әрбір бөлшегін бақылап отырған Кристин ішінде су бар бірнеше құмыраны көреді, және бұл жерде Джейкобтың құрбандарынан алған көздерін сақтайтынын біледі. Досының айқайын естігенде, ол дереу оның артынан барады, және Кира ұсталған бөлмені табу үшін Тайсоннан көмек сұрайды. Бөлмеге кіре салысымен, екі жас адам қылмыскердің құрбандарының денелерінің қорқынышты иісін сезеді, және олардың арасында Ричи мен Ханнаны көріп қорқып кетеді. Сол сәтте үшеуі Джейкобтың аяқ дыбысын естиді, сондықтан Кристин досын құтқару үшін оралуға уәде беріп, жасырынатын жер іздейді. Адам Кираны өлтіру үшін торды ашқалы тұрғанда, Кристин мен Тайсон оның көздерінің коллекциясын сақтайтын шыны ыдыстарды сындырып, Джейкобтың назарын аударады. Ол бөлмеден шыға салысымен, Кристин торды ашуға асығады, бірақ Джейкоб кілттерді алып кеткендіктен, ол құлыпты ашудың басқа жолын табуы керек. Құбыжықтың жақындап келе жатқанын көрген Тайсон жасырынған жерінен шығып, оны тазермен есеңгіретуге тырысады, бірақ жауына тұтқынға түсіп, өзінің қаруының құрбаны болады. Жас жігітті иммобилизациялағаннан кейін, Джейкоб оның денесін қабырғаға соғу үшін темір жиһазды қолданады және Кираны іздеуге барады. Кенеттен Кристин біреудің есікті ашып жатқанын естиді, және қайтадан жасырынады, бірақ Маргареттің жақындап келе жатқанын көргенде жеңілденеді. Алайда ол көп ұзамай Маргареттің бүкіл хаостың негізгі ұйымдастырушысы екенін, және жас адамдарды ұлының құрбаны болу үшін әдейі сол қонақ үйге алдап әкелгенін біледі. Уильямстың Джейкобты атқаннан кейін, аман қалғанын білген Маргарет кек алуды шешеді, және қонақ үйдің еріктілер қызметін оны алдап әкелу үшін сылтау ретінде пайдаланады. 10 жылдықтар бойы кәрі әйел өзін күнәкар деп есептегендерден құтылу үшін өз ұлын қару ретінде пайдаланған, және Джейкобты сол адамдардың бәрі Құдайдың атынан өлтірілді деп сендірген. Алайда ол Кираның бүкіл денесіндегі крест татуировкаларын көргенде, оны өлтіруден бас тартады. Ал анасы бұл жұмысты атқару үшін тапаншаны алғанда, Джейкоб оны тоқтатуды шешеді. Төбелес кезінде ер адам анасының оны басқа адамдарды өлтіруге мәжбүрлеген, және барлық құрбандардың көздерін оның көз алдында алып тастаған барлық сәттерін есіне түсіреді. Бұл оның үшін қалыпты нәрсеге айналған. Өткенін есіне түсіргеннен кейін, Джейкоб шындықты түсінеді, және анасының зұлымдықтың өзі екендігі туралы қорытындыға келеді. Сондықтан ол оны өлтіру туралы қиын шешім қабылдайды, және оны қабырғадан шығып тұрған темір шыбықтарға лақтырып жібереді. Кәрі әйелден құтылғаннан кейін, Джейкоб дағдарысқа ұшырап, Кираны камерасынан алып шығады. Досының тағдырына алаңдаған Кристин Маргаретте болған тапаншаны алып, қылмыскердің артынан барады. Оны тапқан кезде, жас әйел ер адамның креслода тербеліп отырып, галлюцинацияға ұшырап жатқанын түсінеді. Сол сәтте Кристин Кираны босатудың жалғыз жолы Джейкобты өлтіру екенін түсінеді. Сондықтан ол оған баяу жақындап, шүріппені басады. Ол мұны істеген кезде, қыз тапаншасының оқсыз екенін біледі, ал бұл дыбысты естіген алып аң оянады. Бұл қыздардың оны өлтірмек болғанын түсінген Джейкоб ашуланады, және олардан құтылуды шешеді, сондықтан ол олардың мойындарынан ұстап алады. Кристин көздерінен айырыла салысымен Майкл пайда болады. Қыздардың қауіпті екенін көрген жас жігіт қылмыскердің басына темір құбырмен соғып, онымен төбелесті бастайды. Сол сәтте Майкл қыздарға қашуды бұйырады, және Джейкобтың аяғына балтамен соғады.
Қыздар жасырынатын жер іздеп жатқанда, Майкл шабуылын жалғастырады және ер адамның басына соғады. Бұл Уильямс 4 жыл бұрын салған жараны одан әрі кеңейтеді. Аяғы қатты жарақаттанса да, Джейкоб соңғы 3 тірі қалған адамның артынан баруды шешеді және оларды тұзаққа түсіреді. Ол бөлмеге кіргенде, алып адам олардың терезеден секіріп кеткенін тексеріп, арт жағынан бірлескен шабуылға ұшырайды. Кристиннің көмегімен Майкл құбыжықты терезеден итеріп жібереді, бірақ ол сыртта ұстап қалады және жас әйелді ұстап алады. Сол сәтте Джейкоб Кристинді өзімен бірге төмен қарай тартуға тырысады, бірақ Майкл жауының қолына соғады және оны жіберуге мәжбүр етеді. Ер адам қайтадан жоғары шыққысы келгенде, қыз құбырды қолданып, оның көзіне соғады, ал тақырбас адам 20 метр биіктіктен құлап, ақыры жойылады. Маргареттің қалтасынан кілттерді алғаннан кейін,